Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегіде алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Сібір ойық ауруынан екі адам көз жұмды. Облыстық инфекциялық ауруханаға жеткізілген науқастардың барлығы шет ауданының тұрғындары. Бірнеше отбасыны баспанасыз қалдырып, бес адамды бақилық еткен Көкпектідегі су тасқынының ісіне нүкте қойылды. Облыстық әкімшілікте өткен жиында елбасы тапсырмаларының орындалу легі пысықталды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Облыстық инфекциялық ауруханаға сібір ойық ауруына шалдықты деген күдікпен бес адам жеткізілді. Олардың екеуі көз жұмды. Науқастардың барлығы шет ауданының тұрғындары. Мамандардың пайымдауынша сібір жарасын олар жануарлардан жұқтырған. Саламат Мұхамеджанов сібір ойық ауруынан көз жұмған Айгүл Ахметтің қайнағасы. Марқұмның артында кәмелеттік жасқа толмаған төрт баласы қалғандығын айтады. Саламаттың өз баласы да аты жаман дертке шалдығы мүмкін деген күдікпен бүгінде емханада жатыр. Шет ауданы Еркіндік ауылының тұрғыны жергілікті дәрігерлер келініне дұрыс диагноз қоймай, қате емдегендігін айтып ашынады. Ауылы оксілер үш күн бойы басқа диагноз қойғанда басқа диагнозбен емдеген келінімді ауылды. Содан ол жаңағы не, қасы ол жаңағында жаман ауру екен, язба малдан жұққан. Енді кешегі кешке қарай келін аяқ астынан қайғылы оқуға ұшырап, біз келін жүріп кетті. Сосын ауылдың тағы бір азаматы бар, ол оксида жүріп кетті. Енді менің ұлым больницада жатыр. Бүгін звандасақ, не звоните деп біздің өзімізді жаңағындай апарып тастап жатыр. Еркіндік ауылының тұрғындары облыстық инфекциялық ауруханаға бөртпемен 20 маусымға қараған түні түскен. Дереу түрде барлық қажетті сараптама алынып, мамандармен зертханалық зерттеу жүргізілді. Нәтижесінде науқастардың сібір ойық ауруына шалдыққаны белгілі болды. Кейін олардың екеуі көз жұмды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметінің хабарлауынша, қалған үшеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Науқастың бесеуі де ауруханаға түсердің алдында мал сойған, сондықтан сібір ойық ауруын солардан жұқтырды деген күдік бар. Аты жаман аурудан көз жұмғандардың денесі арнайы табытпен жер қойына тапсырылатын болады. 23 пен 50 жас аралығындағы 7 азамат келіп түсті. Екеуі өте ауыр халде түсті. Барлықтарынан бүкіл анализдері алынып, зертханаға жіберілген. Денелерінде қызара бөрткен болып келген, сондай шағымдары болған. Және де кейбірлердің дене қызуы көтерілген. Қазір қалған науқастар, 5 науқас, олар палатада жатыр, бокста. Малдан жұқты дегенді растай аласыз? Иә. Қазіргі кезде сол ауылда эпидемияға қарсы тиісті шаралар өткізілуде. Ал облыстық ветеринария басқармасы мамандарын айтуынша, осыған дейін Қарағандыда бірде бір жануар сібір ойық ауруы қоздырғышынан өлген емес. Аталмыш ауру 1988 жылы клиникалық түрде расталды. Айта кетейік, сібір жарасы сондай-ақ ветеринариялық санитарлық сараптамадан өтпеген ауыл шаруашылық өнімдерін пайдаланғанда жұқтырылады. Күйдіргінің өкпе түрінен ауырғанда алғашқы белгілер тұмауға ұқсас. Дәрігердің көмегіне уақытылы жүгінгенде әдетте сауығумен аяқталады. Алмас Мұсабек, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірнеше отбасыны баспанасыз қалдырып, бес адамды бақилық еткен Көкпектідегі су тасқынының ісіне нүкте қойылды. Бүгін Табиғат 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы әрі бөгеттің иесі Владимир Крючковқа 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Бірақ сотталушының өзі бұл үкіммен келіспеймін деп отыр. Өйткені обаста ауыл әкімі мен төтенше жағдай бөлімінің басшысына қатысты қозғалған қылмыстық іс негізсіз жабылған дейді. Бүтін бір ауылдың ойранын шығарған Көкпектідегі су тасқынына кінәлілер араға 2 жыл салып жауапқа тартылды. Әуелі айыпталушылар орындығына бірнеше бап бойынша кінә тағылған бөгет қожайыны Владимир Крючков, жергілікті төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Ришат Жантүліков пен ауыл әкімі Бақшан Смайылов отырған еді. Бірақ экс-шенеуніктер қылмыстық істен босатылып, қауіпсіздік ережелерін сақтамағаны үшін бөгет иесі Владимир Крючков қана 3 жылға түрмеге қамалатын болды. Владимир Крючков Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 228-245 баптар бойынша кінәлі деп танылды. Сотталушы 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын жалпы режимдегі түзеу мекемесінде өтесін.
Сот залында емес, үкім заңды күшіне енгеннен кейін ғана қолына кісен салынатын Владимир Крючков өзге айыпталушылар сияқты тілшілерден де қашпады. Қайта шешіммен келіспеймін деген экс-бизнесмен кері шағым түсіретінін жеткізді. Обвинением не согласен, абсолютно. Бұл біріншіден табиғаттың тосын мінезінен болған апат, бірақ сот оны ескермеді. Ал ауыл әкімі мен төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы қылмыстық жауапкершіліктен негізсіз босатылды деп ойлаймын. Ең қызығы, 7 айдан бері тергелген қылмыстық істің соңғы шешімімен жергілікті тұрғындар да келісбейді. Себебі өздерінің нағыз иелері агрофирма Шанырақ компаниясы дейді. Истинные хозяева этой плотины. Бөгет иелері Шанырақ фирмасы, бұны бүкіл халық біледі, бірақ сотта бұл туралы бір ауыз сөз айтылмады. Айта кету керек, әуелі құзырлы органдар сол агрофирма Шанырақ компаниясының директоры Ерлан Чықалов пен Бақыт Әсетовке де кінә таққан болатын. Бірақ қылмыс құрамының жоқтығына материал қайта жабылған еді. Ал 50 отбасын баспанасыз қалдырып, 5 адамды жазым еткен көкпекті трагедиясына биыл 2 жыл болады. Наурыздың 31-іне қараған түні 300 тұрғын үй мен 485 бас мал су астына кеткен еді. Арнайы құрылған комиссияның қорытындысына сай, тасқыннан келген шығынның көлемі 1 миллиард теңгені құрады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шет ауданы Ағадыр ауылында бір отбасының мүшелері құлдықта болғаны анықталды. Осы уақытқа дейін тегін еңбек етіп келген жандар туристердің арқасында бостандыққа қол жеткізді. Қазіргі таңда 5 жасар қызы бар жанұя дағдарыс орталығына орналастырылды. Бұл жағдай полиция қызметкерлерінде бейжай қалдырмады. Оқиға орнына арнайы тәртіп сақшыларынан құрылған топ жіберілді. Құлдықта күн кешкен ерлі зайыптылар 15 жасар ұлдарының да болғандығын айтады. Сөздерінше азапқа шыдамаған бала өз-өзіне қол жұмсаған. Отбасы мүшелерін елді мекеннен алып кету барысында туристердің соңынан белгісіз біреулер қуған және полиция қызметкерлері оларды бірнеше мәрте тоқтатқан көрінеді. Қолдарында ешқандай құжаттар да болмағандықтан зардап шегушілер ішкі істер департаментіне жеткізілді. Бүгінгі таңда аталмыш факт бойынша тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қылмыстық кодексінің 126-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшылығымен жедел тергеу тобы құрылып, бүгінгі таңда оқиға орнында жұмыс жасауда. Дәл қазір бізде жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Сарыарқа экономикалық аймағына инвесторлар тартылып, тұралап қалған зауыттардың тамырына қан жүгірмек. Облыстық әкімшілікте өткен жиында елбасы тапсырмаларының орындалу легі тағы бір пысықталды. Күні бүгінге дейін атқарылған жауапты жұмыстар президент тапсырмасына сәйкес жүзеге асырылуда. Барлық саланы қамтыған сауалдардың жауабы маңызды отырыста айтылды. Жыл басынан бері президент әкімшілігі мен премьер-министр канцеляриясынан 277 бақылау құжаттары келіп түскен. Оның 113-і елбасы тапсырмалары. Олардың арасында хаттамалық тапсырмалар, ұзақ мерзімді бақылаудағы жеке тапсырмалар және елбасы жолдауын жүзеге асыру бойынша жалпыұлттық жоспар да бар. Бүгінгі күнге дейін берілген тапсырмалардың 30-ға жуығы орындалса, 47 іс атқарылу үстінде. Жеке тапсырмаларға келетін болсақ, облыс әкімі аппаратының ұзақ уақытлы бақылауында президент әкімшілігімен ұзақ уақытлы бақылауға ауыстырылған елбасының екі тапсырмасы бар. Олардың бірі метанды алу және пайдалану болса, екіншісі Нұра өзен тазарту жобасы бойынша. Сондай-ақ жиында облыстық өнеркәсіп және индустриалды-инновациялық даму басқармасының басшысы Төлеген Егенбаев та есеп берді. Себебі ол атқаратын сала бойынша елбасы тікелей тапсырма берген болатын. Аймақта жаңа өндіріс ошақтарын құру және Сарыарқа экономикалық зонасына инвестиция тарту жұмыстарын белсендіру тапсырылған. Сондай-ақ тұралап қалған Саран қаласындағы резина техника шығарушы зауыттың және Шахтинск қаласындағы жуғыш құралдары шығаратын өндіріс ошағы мен Пархоменко атындағы машина құрылысы кәсіпорнына екінші тыныс беру қарастырылуда. Бұл тапсырмалардың барлығы да жыл соңына дейін орындалуы қажет.
Жұмыстары тоқтап тұрған зауыттар бойынша қазір біз жұмыстар атқарып жатырмыз. Өзіңізде білесіз, көктемде конкурс жарияланды. Конкурс жеңімпазы анықталды. Ал Сарыарқа экономикалық зонасы бойынша қызығушылық білдірген инвесторлар бар. Айта кету керек, елбасының 2011 жылғы 28 қаңтардағы болашақта бірге құрайық атты жолдауы бойынша жүктелген жұмыстардың атқару уақыты ұзартылды. Бұл 2015 жылы құрылыс жұмыстары аяқталуы керек болатын 350 дәрігерлік амбулаториялар, фельдшерлік акушерлік бөлімшелер және емханалар. Аталған құрылыс жұмыстары елбасы тапсырмасына сәйкес биыл аяқталуы қажет. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков сала басшылары мен жауапты мамандарға барлық тапсырмаларды дер уақытында орындауды тапсырды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда оқушыларға арналған бірыңғай мектеп киімінің орташа бағасы 7500 теңге. Қарағандылық кәсіпкерлер жаңа оқу жылына арналған түрлі үлгідегі мектеп формасының топтамаларын ұсынды. Көрмеге аймағымыздың 20-дан аса тігін фабрикасының өнімі қойылған. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Алдағы оқу жылында мектеп киіміне қойылатын талап қатаң. Әр оқу орнында ол бірыңғай әрі бірегей болуы тиіс. Көрме алғаш рет Қарағандыда өтіп отыр. Көпшіліктің назарына тіпті тоқыма костюм үлгілері де ұсынылған. Телсер тігін цехі Теміртауда орналасқан. Онда оқушылар киімі топтамасының бағасы орташа есеппен 7500 теңгені құрайды. Әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға 8-10%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған көрінеді. Тоқылған жібі белорусский фабрика Ореола. Тікен металын біз тайландский Миланнан заказ береміз. Аталмыш шарада алғашқы әскери дайындық сабағына арналған форма мен спорттық киім үлгілері де болды. Қыркүйекке дейін жалғасын табатын шараға қала мектептері мен ата-аналар қатысты. Олар өздері кеңесе отырып, бүгінгі көрмедегі мектеп формаларының түсін, үлгісін таңдайды. Үлгілері өте көп, жаңағы сарафандардан бастап, күртешелерден бастап дегендей, әр мектептің өздің эмблемасы тігіледі. Сол жаңағы мемлекеттік стандарттарына сай тігілу керек. Естеріңізге сала кетейік, 2016 жылдың 14 қаңтарында орта білімді ұйымдастыруға арналған міндетті мектеп формасы туралы бұйрық бекітілген болатын. Бірыңғай киімдерді сапалы әрі арзан өндіруші отандық кәсіпорындардың бұл бастамасы ата-аналарға таңдау еркін кеңейтуге мүмкіндік беріп отыр. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. 22 маусым 2-ші дүниежүзілік соғыстың басталған күні. Қаралы күн қарсаңында қаламызда сұрапыл соғыс жылдарының естелігін арқалаған қазақстандықтар ұлы жеңістің батырлары атты тарихи кітаптың тұсаукесері өтті. Аталмыш жинақ жарыққа шыққанға дейінгі ізденістер мен зерттеулер 2 жылға созылған. Туындының таныстырылымына Ұлы Отан соғысының ардагерлері, ғылыми интеллигенция және саяси институт өкілдері қатысты. Екі томдық жинаққа 1941-45 жылдары халық қаһарманы атағына ие болған азаматтар туралы мәліметтер енген. Осыған дейінгі тарих беттерінен алынған деректер мен елеусіз қалған тұстар да енгізілу арқылы жаңаша жарыққа шықты. Ақпараттарды жинақтауға Ресей мен Беларусь елінің беделді мамандары шақырылған. Гоголь атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының директоры Дина Аманжолова патриотизмді қалыптастыра отырып, өткенді дәріптеуде мұндай қадамдардың берері көп екендігін айтады. Кез келген әдебиет сол беттердің біршама жерінде әлі де болса жетіспеушіліктер бар екенін анықтайды. Сондықтан да бұл кітап сол оқырмандардың өзіне қойып жүрген сұрақтарына жауап береді деген ойдамын. Аталмыш жоба Ресей, Америка құрама штаттары, Өзбекстан мен Қырғызстанның мемлекеттік және қоғамдық ұйымдары, жекелеген азаматтар тарапынан да қолдау тапқан. Зерттеушілер еңбектерінің арқасында батырлардың жалпы саны, этникалық құрамы, өңірлік тиістілігі сынды бірқатар тың деректерге қол жеткізілген. Кітап алғашқы беттен соңғысына дейін бас аяғы 600-ден аса халық қаһарманының өмірбаяны мен еңбектері туралы ақпаратпен толыққан. Жинақ 2014 жылда басталған ізденіс жұмыстарының нәтижесі. Енді ол 14 жылы біздің есепте 526 соғыс ардагері болған. Соғысшылардың құжаттарын жинап, оның ішінде үшке бөліп оны. Совет одағының батыр атағын алған жауынгерлердің тізімін анықтағанбыз. Облыс бойынша ол кезде 33 адам болған. Қажетті құжаттардың барлығы орысша болғандықтан кітаптың алғашқы нұсқасы да орыс тілінде жарық көрген. Бүгінгі таңда жинақты қазақ тіліне аудару жұмыстарына дайындық жүріп жатқан көрінеді. Болашақта ағылшын тілінде де шығару жоспарда бар. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Тақырып жалғастырайық. Арқа жерінде алғаш рет сұрапыл соғысқа аттанған нәзік жандылар жайлы тың туынды жарық көрді. Қарағанды облыстық мемлекеттік мұрағатында Ұлы Отан соғысы жылдарындағы Орталық Қазақстан әйелдері атты монографияның тұсауы кесілді. Туындыда нәзік жандылардың майданда жасаған еңбектері мен ерліктері жазылған. Тың деректер тәуелсіз мемлекет достастығының елдерінің мұрағаттарынан алынған. Кітап 3 негізгі 4 қосымша бөлімнен тұрады. Қосымша бөлімге облыстық мұрағатта сақталған 200-ден аса қос бұрымдының құжаттары мен соғыс жылдарындағы естеліктері жазылған. Атап өтсек, 1942 жылы соғысқа өз еркімен аттанған 50-ге жуық қазақ қызының соғыс даласындағы тағдыры терең зерттелген. Бұрын соңында аталмаған Рахила Иралимна мен Дәмила Жакеева сынды барлаушы қыздардың есімдері алғаш рет кітапқа енгізілген. 42 года в числе 50 добровольцев. Ұлы Отан соғысы жылдары соғысқа аттанған қыздардың жасы небары 16-17 болған. Еңбекке енгендерді біз қолымыздағы бар құжаттар арқылы зерттедік. Тарихтың әлі де зерттелмеген ақтаңдақ тұстары көп. Туындыны жинақтауға 2 жылдан астам уақыт кеткен. Кітап Қарағанды облыстық мемлекеттік мұрағат қызметкерлері және Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ғалымдарымен бірлесе отырып жазылған. Автордың айтуынша, монографияны жарыққа шығарудағы мақсаты майданда өз өмірлерін өлімге тіккен қаһармандарға құрмет және өсіп келе жатқан жастарды патриоттық рухта тәрбиелеу болып табылады. Біздің мұрағатта жылда біз осындай жақсы іс-шаралар өтіп отырады. Өткен жылы жеңістің 70 жылдығына арналған естелік кітабымыз шықты. Ер есімі ел есінде деген, оның ішіне 1148 қарағандылықтар Ұлы Отан соғысында жоғалып кеткен біздің азаматтарымызды жинақтап, бір жыл бойы соны жинақтап, сонда кітап шығардық. Монография студенттерге, оқытушыларға, тарихшыларға және отандық тарихқа қызығушылық танытушыларға ұсынылады. Жинақтың данасы аз болғандықтан сатылымға түспейді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Және хабарымыздың соңында білім басқармасы мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған инклюзивті білім берудегі даму ісін қолға алмақшы. Енді қаламызда ерекше жандар бұрынғыдай тек мектепке барумен шектелмейді. 2020 жылға дейін балабақшалар мен колледжге де бара алатындай мүмкіндік жасалмақ. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қаламызда мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған 20 тәжірибелік алаң мен мектеп жұмыс істейді. Осы істе Осакаров ауданы да тыс қалмады. Пионер кентінде орналасқан нөмір 3-ші мектепте 40-тан астам мүмкіндігі шектеулі оқушы бар. Мұнда алғаш рет аудандық ұстаздар өздерінің тәжірибелерімен бөлісті. Біздің мектеп инклюзивті бағытта жұмыс істеп жүргеніне 3 жыл болды. Мектебімізде мүмкіндігі шектеулі балалар пайда болғаннан бастап, өмірде көзге көп түсе бермейтін жайттарға аса қатты назар аудара бастадық. Басында ерекше балаларға қалай сабақ беретінімізді білмедік. Бұл бастапқы қиындықтардың бірі еді. Қазір балалардың бар жағдайын жасауға тырысып отырмыз. Дәл қазір мектебімізде психолог пен дефектолог мамандары жұмыс істеуде. Аудандық және қалалық ұстаздарға 2 күндік тренинг жоспары мен арнайы Мәскеуден психология ғылымдарының кандидаты Елена Самсонова келді. Маманның сөзіне сүйенсек, бастапқыда ата-аналар мүмкіндігі шектеулі оқушылардың өздерінің балаларымен бір сыныпта отырғанына наразылық білдірген. Өзгелерге ұқсамайтын ерекше жандардың жүректері нәзік болатынын да ескеру керек екендігін ресейлік қонағымыз сөз барысында айтып кетті. Біз инклюзивті сабақ берудегі қиыншылықтар жайлы 2009 жылдан бастап айналысамыз. Алғаш рет тәжірибеміз Мәскеуден бастау алды. Осы уақытқа дейін әжептәуір тәжірибе жинадық. Сол үшін бір ай бұрын Қарағанды қаласымен сөйлесіп, осындай шағын тренинг өткізуді жөн көрдік. Мысалы, қазір бізде кез келген балабақшаларда, мектептерде мүмкіндігі шектеулі балаға есіктері әрдайым ашық. Олармен жұмыс істеуді меңгеріп алдық десем де болады. Білім беру басқармасы биылғы жылдың соңына дейін шетелдік әріптестерімен тәжірибе жинауды көздеуде. Себебі 2020 жылы жұмыспен қамту бағдарламасына сүйене отырып, қалалық мектептердің 70% мүмкіндігі шектеулі балаларды қабылдауға дайын болуы тиіс. Мүмкіндігі шектеулі балаларды өз ортамызда көре бастағанда бойымызды бір ерекше сезім баурап алды. Оған бәріне түсіністікпен қарау керек. Себебі олар қоғамнан тыс өмір сүріп кетпеуі тиіс. Көбісі 4 қабырғадан басқа ештеңе көрмей үйде қамалып қалады. Ал біздің мақсат оларға бар жағдайды жасап беруде. Ол үшін енді тек мектептерде ғана емес, сонымен қоса балабақшалар мен колледждерге баралатындай мүмкіндік жасаймыз деген сенімдемін. Бір сыныпта 2 мүмкіндігі шектеулі оқушы оқытылады. Себебі инклюзивті сабақ беру жүйесі үйреншікті сабақ жоспарынан ерекшеленеді. Сондықтан мектепте психолог пен дефектолог мамандар күнделікті жұмыс істеуі тиіс. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.